16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей өздеріңізбен маңызды мәселе тікелей эфирінде жолығып отырмыз. Бүгінгі тақырып көре алмаушылық жайында. Көре алмаушылықтың, іштарлықтың пайда болу себептері қандай, оның зардаптары қандай және бұл дерттің алдын алуға бола ма? Бүгін осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Студиямыздың қонақтарымен таныстырып өтсек. Алматы облысы Қарасай Батыр мешітінің наиб имамы Бекболат Бердімұратұлы және белгілі абайтанушы ғалым Омар Жәлелұлы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақты Бекболат өзіңізге қойсақ, жалпы көре алмаушылық деген не? Осы сөзге бір қысқаша анықтама бере алсақ. Енді көре алмаушылық деген жалпы бұл іштарлықтан, көрсек қызарлықтан туындайтын бір сипат. Ол негізгі көрінісі, ол адам бір адамның бойындағы жақсылықты, бір адамның бойындағы бір жеткен жетістігін не жетістігін жоқ болуын қалау. Оның бойынан сол жақсылықтың кетіп қалуын қалау, қалайтын іштегі жаңағы бұл жатқанда ішке шынашақ айналмайтындай бір іштарлық сипаты болып табылады. Жақсы. Жалпы көре алмаушылық барлық адамзат баласына тән сипат па, әлде ол кей адамда ғана болуы мүмкін бе? Ол барлық адамға тән. Бірақ бір адамдар оны тәрбиелей алады, бір адамдар тәрбиелей алмай қалады. Өйткені біз адам баласы өзі жан мен тәннен тұрады ғой. Абай атамыз айтады, адам баласы дүниеге екі түрлі мінезбен келеді. Ішсем, жесем, ұйықтасам бұл тәннің құмары дейді. Және көрсем, білсем бұл жанның құмары дейді. Сол тәннің құмарынан, сол тән құмарлығынан оны нәпсі деп атайды. Сол нәпсіні тәрбиелемесе, одан 60 түрлі жаман мінез өсіп шығады екен. Және оны қазақ оны ит мінез дейді. Ит деген сөз жеті қазына ешқандай қатысы жоқ. Ит деп нәпсіні айтады. Сол қазаққа айтатын сол осы иттігіңді қашан қоясың сен? Иттігінен шаршадым дегенде сол нәпсінің образы, әдебиеттегі ол ит екен. Сол көре алмаушылық сол нәпсі тәрбиесі жүрмеген, нәпсі өсіп кеткен адамның бойында болады. Яғни көре алмаушылықты дерт деп айтуымызға бола ма? Әлбетте. Бұл адамның ішкі дүниесіндегі дерті, рухани дерті, жүрек дерті десе болады. Жүрек дерті десе болады. Жалпы бұл дерт туралы біздің асыл дінімізде не айтылған, оның жаңағы соған байланысты бір ауыз пікіріңізді білдірсеңіз. Біріншіден бұл жаман дерттің барлығын Алла Тағала бізге мұсылмандарға кәпірлердің бойында бар екендігін сипаттап, яғни сол кәпірлердің сипаты мұсылмандарға бұл жат сипат екендігін білдіру мақсатында Аллах Тағала мысалы кітап иелері жайында айтады. Уадда касиру мин ахлил китаби лау ярудунакум мин баъди иманикум куффаран хасадан. Кітап иелері дейді, өздерінің іштеріндегі кектен жаңағы және көре алмаушылықтан сендерді имандылықтан қайтарғылары келеді дейді. Демек бұл жерде жаңағы қайтарудың себебін Алла Тағала көре алмаушылық екенін айтады. Сен мұсылмансың, одан алшақ бол деген мағынада айтады. Тағы да екі жүздің сипаты екендігін айтады Алла Тағала. Мысалы, уа ин тамсаскум хайрун тасухум. Егер сендердің бастарыңа бір жақсылық келсе, оларға ол ауыр тиеді дейді. Уа ин тусибкум сайиату яфраху биха. Ал егер сендердің бастарыңа бір жақсылық төнсе, жаңағы қиындық төнетін болса, олар дереу қуана кетеді дейді. Яғни бұл 200 адамды Алла Тағала осы сипаттаған. Яғни 200 адамдардың сипаты бұл, сіздерге қатысты емес. Сіз мұсылмансыз, сіз 200 адам болмауға тырысуыңыз керек деп Алла Тағала сол жаман адамдардың сипаты екендігін бір түсіндірсе, пайғамбарымыз хадисінде саллаллаһу алейхи ва айтады: "Инал хасада тәкулул хайра кама тәкулун нару ал хатаба" дейді. Хасад жаңағы көре алмаушылық деген сипат дейді. Ол мына отынды қалай жалмап жеп қоятын болса, көре алмаушылық дәл солай жақсылықты жалмап жеп қояды дейді. Адамның жалпы көре алмаушылық деген нәрсе адамның бойындағы бүкіл жақсы қасиеттерді жалмайтын жаман бір
дерт болып табылады. Сауабынан айырылып қалу мүмкін. Сауабынан айырылып қалу мүмкін. Әрине, ол жайында да айтуға болады бір нәрсе. Бауыржан Момышұлы атамыз күншілдік өзгенің мықтылығы мен өзіңнің әлсіздігіңді түсінуден туған құбылыс деген екен. Омар аға енді жалпы Абайды, Шәкәрімді, Мәшһүр Жүсіп, Жүсіп Баласағұн сияқты тұлғаларымызды зерттеп жүрсіз, Харекет деген кітап жаздыңыз дегендей. Осы аталарымыздың, бабаларымыздың қалдырған мұрасында көреалмаушылық жайлы не айтылған? Бұл жерде Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады, адамның қайғысын әркім бөлісет дейді. Қайғыны бөлісу оңай дейді. Бірақ біреудің қуанышын шын ниетімен бөліскен адамға әулие деген сөздің өзі аздық етеді дейді. Бұхар екен айтады, Бұхар жауап. Алла деген ар болмас, ақтың жолы тар болмас. Тар пейілді кең емес, кең пейілді кем емес, берем деген құтылмас, берік байлаған шешілмес, қазулы жолдар кемілмес, көмілмес дейді. Қартайсаң қарт бабаңды сыйлай бер, күндердің күні болғанда кімнің де кімнің дейсің белі бүгілмес дейді. Сонда қазақ айтады ғой, қол тарлық тарлық емес, нағыз қорлық ол пейілі тарлық дейді. Немесе Абай айтады әгі... Қуанамайды ғой біреудің жақсылығына. Абай айтады, ол не дейді Абай, пейілі кедей байсыңдар дейді. Сонда қазақ негізі дұғасы Құдайға қылатын. Я Құдай, малымды алсаң ал, пейілімді алма дейді. Сонда мынау пейілдің тарлығы қайдан пайда болады дегенде, адам егер нәпсін тәрбие алмаса, Шәкәрім атамыз айтады, нәпсіні қалай тәрбиелейміз дегенде, нәпсі үйінде байлаулы ынсап жатыр дейді. Ер болсаң босатып ал сол зынданнан. Міне сонда мұның емін тегінде сол ашылған. Сонда егер біз сол нәпсінің үйіндегі өзіміз рухымызды сыртқа шығарып алсақ, жалпы мына рухта ешқандай да көре алмаушылық, қызғаныш, өтірік айту, жалған сөйлеу деген ұғым жоқ. Ал бұның барлығы біздің нәпсіміздің қасиеттері. Жақсы. Жалпы көре алмаушылық пен қызғаныш деп айтып алды ғой жаңағымыз. Сол екеуінің байланысы айырмашылығы қандай? Көбіне екеуін ұқсатып жатады, байланыстырып жатады. Енді жалпы мынандай ғой, әр сөз бөлек қолданылған кезде екеуі бір-бірін толықтырады. Бірге айтылған кезде екеуі екі түрлі мағынада қолданылады. Бірге айтылған кезде. Сондықтан жалпы көрмеушілікті да, қызғаншақтықты да бір мағынада қолдануға болады. Бірақ өзінің орны болады. Мысал айтайық, пайғамбарымыз хадисінде саусам айтады бір сөзінде, «Ла хасада илля фиснатайн» дейді. Екі нәрседе айтпағанда басқа нәрседе қызғануға болмайды дейді. Қызғануға болатын екі нәрсе бар, иә? Иә, қызғануға болатын екі ақ нәрсе бар дейді. Сол бұл жерде көре алмаушылық деген мағына емес. Бірақ бұл жерде қызғанып қарау, қызыға қарау дейді. Екі нәрсеге ғана қызыға қарауға болады дейді. Ол сол жерде пайғамбарымыз ла хасад деген сөзді қолданған. Хасад деген сөз бұл жерде жаңа қызыға қарау деген мағынасында. Ал бұл тағы бір мағынасы көре алмау деген мағынасы. Сонда не нәрсе деген кезде пайғамбарымыз айтады, ол бір адамға Алла Тағала білім беріп, ғылым беріп, сол білімін ол күні түні соны дұрыс пайдаланып, жаңағы Аллаға дұрыс ғибадатын жасаған болса, сол білім арқылы соған қарап қызығу дейді. Мен де осындай бір ғалым болса екен, адамдарға пайдам тиетін деп. Екінші бір нәрсе, ол бір адамға Алла Тағала байлық беріп, сол байлығын жаңағы адам жақсы нәрсеге жұмсап жатса, соны көріп, мына адам сияқты мен де бай болып осай жақсылық көп істесем ғой деп қызыға қарауға болады дейді пайғамбар сосын. Ал басқа нәрселерді өйтіп қызғану, қызға қарау жаңағыдай болмайды дейсіз ғой. Рұқсат етілмейді, иә. Сосын қызғаныш, көре алмаушылық қайдан пайда болады деген кезде, мына дүние деген мәселе бар ғой. Сонда Абай атамыз айтады, адам ғафыл, ғафыл өткізіп алушы. Адам ғафыл дүниені дер менікі. Менікі деп жүрген бәрі оныкі. Малда қалып, тәнде қалып, жан қалғанда ойлашы өзің болады не сенікі дейді. Сонда бұл қызғанушылық, көре алмаушылық менікі. Менікі дегеннен шығады да, нәпсінің көзі тойымсыз. Ол өлгенде ғана тойады, бір уыс топыраққа ғана тояды да. Сондан осы көзі дүниеге алып кеткен адамдарды Абай, мал, Абайда үш достың үш түрі бар. Малға дос, дүние дос, шын дос дейді да. Нағыз көре алмаушы адамдар бұл малға дос адамдар. Сонда бұл малмен мал болып кеткен, малдан басқа, яғни мал деген араб тілінен аударғанда капитал, ақша деген мағынаны білдіреді. Сонда Абай айтады, малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Алларында амал жоқ алдамасқа. Табысына табынып қалтан қағып, тойғанынан қалған бір салашқа. Мал жияды мақтанып білдірмекке, малмен шығып көзге күйдірмекке, өзі шошқа, өзгені итте ойлар, сорпа су мен сүйекпен сүйдірмекке дейді. Сонда бұл малға дос адам міндетті түрде қызғанышқа, көре алмаушылыққа ие болады. Неге? Өйткені Хазіреті Әли айтқан ғой, мал адамның ішін тарылтып жүреді деген, жүрегін қарайтып жүреді, ал ғылым адамның жүрегін ағартады деген. Сонда мал көп адам міндетті түрде ойлайды екен,
басқа адамның мал жоқ болса екен, басқа адамның жері кеңіп қалса екен, жаңағы оның жері маған тиесілі болса екен, оның малдан басқа, малды көбейтуден басқа оның арман аңсар болмай қалады екен. Міне осыдан шығады қызғанышты, көре алмаушылықты. Ал енді дүние дос дегеніміз ол да рухани кесел. Абай айтады, дүниеге дос ахиретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей болып орны қалмас. Дүниеге ынтық махшарға амалсыздың иманы түгіл деген аузым бармас дейді. Сонда негізінен Абайдың айтып отқаны көре алмаушылық қайдан пайда болады дегенде кімде кім дейді? Кімде кім? Дүниенің қайғысын ахиреттің қайғысынан жоғары қойса, ахиреттің қуанышынан дүниенің қуанышын жоғары қойса дейді, ол мұсылман емес дейді. Сондан осы дүниенің бірақ өмір сүретін адамдар осы нәпсі жаңағы ит нәпсіге еріп, қызғыштай қорып, өзінің осы ертең артынан қалатын дүниесін, осын бүкіл кеселдер осы адамның дүниеге деген махаббатынан пайда болады екен. Енді қызғаныш, жаңағы көре алмаушылық дейміз, жалпы осы хабарды жасау барысында мен мынандай бір екі мәліметті таптым. Қызғаныштың екі түрі болады депті. Яғни біріншісі өзгенің басында болмаған нәрсе менде болса ғой дейді екен да. Екінші бір тобы дейді. Онда да менде де болмай қойса екен деп қызғанады екен да жаңа. Қандай жаман да екеуі де, қандай жаман сипаттар. Енді күншіл адамдардың көзі тегіш болады дейді, сол рас па? Иә. Иә, но Абай айтады ғой, негізінен мына қызғанышқа, қызғанышқа себеп бермеу керек. Өйткені қызғаныш әр адамда бар. Себеп беріп қояды ғой кезі. Біз өзіміз себеп береміз де, соны Абай айтады. Өзіңде бар мен көз көріп дейді. Мысалы, сенде ақша көп, киімің жақсы, машинаң әдемі. Мысалы, ал кейбір адамдар жоқ ол да. Сен кәдімгідей жарқ еткіз болардың алдынан шыққан кезде оны қызғаныш оянып кетеді де, көре алмаушылығы. Сонда Абай айтады, өзіңде бар мен көз көріп артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден дейді. Сонда нағыз мұсылман адам, өзі шығыста бір жақсы сөз бар, ақылды бай дейді, өзінің байлығын жасырады дейді. Өйткені адам ол кедей болғаннан кейін, онда жоқ болғаннан кейін ол қызғанам деп қызғанбайды, бірақ оны қызғаныш оянып кетуі мүмкін. Сонда біз мұсылман ретінде әдеп сақтап, өзіңнің шамаңға қарай, өзің ортаңа қарай сөйлеп, ортаңа қарай киініп, сол өзің ортаңнан бүліктенбеуге тұрсу керек. Жа, баласы жоқ адамның алдында өзің балаларыңды айтып, ой, мен балам мынандай еді деп мақтанба деген сияқты ғой, сонда Абай атамыз Шәкәрім айтады ғой, кейбіреу сыртын түзеп аласұрды, киіміне мақтанған баласынды, ат болсын, мінез болсын, киім болсын, құба төбел істі қыл жарасымды. Құба төбел дегенде құсан керек, орынсызды істеме болсаң керек, мүйізі бар кісіде едірейіп, өзге жұрттан болмасын түрің бөлек дейді. Сондан пайғамбарымыз осыны білгендіктен адамның табиғатын, адамның әлсіз екендігін айтқан, қай істеді орташа болыңдар деген. Қай істеді үш рет айтқан, яғни киім кигенде де, мінезде де, жаңағы көлік мінгенде де, яғни адамдардың жаңағы әлсіз адамның қызғанышын, күндестігін оятып жібермеу үшін. Өте керемет айтылған. Қандай Бекболат, сіз не қосасыз? Жалпы күншіл адамның көзі өтуі мүмкін бе? Өтуі мүмкін, өйткені ол адам қараған кезде әр нәрсеге сұқтана қарайды. Менде бұл нәрсе неге жоқ? Неге бұл адамда бар? Жалпы негізі жаңа ағамыз себептерін айтып кетті, біраз жаңа көре алмаушылықтың. Оның негізгі бірден бір себебі ол дұшпандық деген нәрсе. Адам дұшпандық қылған кезде, екі адамның біреуінің арасында дұшпандық пайда болса, кек пайда болады. Сол кектің артынан көре алмаушылық деген сипат пайда болады. Ол бір себебі. Екінші бар себептердің бар тағы, ол екі адамның бір нәрсеге, бір мақсатқа бір жаңағындай жарысуы. Мысал айтайық, біреу бір басшының алдында бір мансапқа ие болғысы келеді. Анау да ие болғысы келеді. Сонда жаңағы не істейді? Мына адам ана екіншіні әрбір жетістігін қызғана бастайды. Көре алмай бастайды. Жаңа іші тарыла бастайды оның жеткен жетістіктерін. Осылай немесе ол себептері көп. Немесе мысалы тәкаппарлықтың себебінен де адам баласы көре алмаушылық жасауы мүмкін. Яғни ол адам, мен әрдайым жоғарымын, мен әрдайым сөйлеп тұруым керек, немесе мен әрдайым жоғарыдан көрініп тұруым керек деп біреудің жаңа көтеріліп бара жатса, жаңа мансабы өзгеріп бара жатса, өзгертуін де қаламайды. Жаңағы өзі бастық, мен ғана бастық бола берсем, басқасы бастық болмаса екен, егер ол бастық болуға мүмкіндігі пайда болса, оған көре алмаушылық жасай бастайды. Тағы бір себебі, оның ең бір негізгі себептерінің бірі, ол адаммен екі арасында байланыс болмауы мүмкін, бірақ мына адамның жүрегін жалпы ішкі дүниесінің кірлегенінен, ішкі дүниесінің жалпы айтайық табиғи болмысының ластанғанынан кейбір адамдарда онымен байланыс жоқ,
анадан келіп кетештеңі жоқ. Кезіспесе. Кезіспесе, басқа біреуден естіп қалса, біреудің жақсы мақтап отқанын, ол оның ішіне сыйдыра алмайды, басқа біреудің мақталғанын, басқа біреудің жаңағындай жоғары жақтан көрінгенін сыйдыра алмайды ішіне. Бұл ненің себебі десеңіз, бұл себебі сол, немесе біреу бір жақсы көлік алды деп естіп қалса, сыйдыра алмайды ол нәрсені. Неге десеңіз, сол адамның ішкі дүниесінің ластығы. Ішкі дүниесінің әбден жаңа кірленгенінің жақсы нәрсе себебінен орныға алмай жатуы ғой. Ол анадан келіп отқан зиян жоқ оған. Байланыс жоқ онымен қатынас. Бірақ көре алмайды. Неге десеңіз, келпетер ештеңе болмаса да көре алмайды. Неге десеңіз, жаңа тағы бір себебі ішкі дүниесінің кірленгені. Әбден күнәға батқан адам ішкі дүниесі кірлегеннен табиғи болмысы төмендеп, жаңағыдай әбден сондай дертке белшесінен батқаннан кейін адамдарды өз ішіне сыйдыра алмайды. Омар аға, ағайын жоқ болсаң бере алмайды. Бар болсаң көре алмай қалатын несі? Мынау қазақта өз айтады ғой, адамның ер жігіттің үш жұрты бар дейді. Өз жұрты, қайын жұрты, нағаш жұрты дейді. Өз жұртың дейді, бар болса бере алмайды, жоқ болса көре алмайды дейді. Қайын жұртың жағыңның қызылдығына қарайды, қалтаңның ұзындығы, қолының ұзындығына қарайды дейді. Берсең жағасың, бермесең жақпайсың дейді. Ал нағаш жұртың дейді, жақсылығыңа сүйінеді, жамандығына күйінеді, шыншыл болады дейді. Сондан ол енді адамның табиғаты, сондан осы ағайынның да ағайыны бар ғой әгі. Яғни қазақша ағайындар бір-бірін қолдап, иә, ол жер өсіп жатса, керемет деп жаңа. Бұл жерде енді бұл ғасырлар бойы қалыптасқан бір қағида ғой. Бірақ енді шынымен де ағайындардың өз жұртының бәрі ондай емес әлбетте. Бұл жерде жалпылама айтылған мақал. Ал бірақ шынымен деген қазақта бір сөз бар ғой, қараңыз, қазақ айтады, ағайынның аты озғанша ауылдасын тай озсын дейді. Сондан бұл жердегі егер де сол отбасында отағасы, отанасы жақсы тәрбие берсе балаларына, бір-бірін қолдап, қолпаштап, бір-бірін өскенін қаласа, ондай жерде ондай кеселді қылықтар болмайды. Рахмет. Тағы бір телефон бар екен, кешіріңіздер. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз қандай? Жаңа сіздер айттыңыздар ғой, осы көре алмайтын адамның көзі тиюі мүмкін деп. Менің балаларым кішкентай кездерінде өте сондай зерек болды. Барлық конкурстарда да бір жақсы ниетті, мектепте де жақсы оқыды. Соның ағайын туғанның арасында ылғи мақтаныш тұтып, сөйтіп балалардың сондай жетістіктерін мақтап отырушы едік. Енді қазіргі кезде осы балаларым әлі күнге дейін үйленбей жүр. Өзім ойымда жүрген осындай ойым бар еді, сіздер как раз осы передача айтып жатқанда, осы балаларым осы үйленбей жүргендері осындай сол бір көз тигеді ме екен деп. Бұл кезде қазір үйленбей жүрген адамдар көп. Ол көз тигеннен емес өзі. Көз тиюдің салдары емес. Салдары емес. Ол анық. Бұл жерде біріншіден бұның ең бас себебі жалпы баланың үйленуіне бұл баланы үйлендіру әкешінің тікелей міндеті. Сондықтан бұрынғы біздің ата-бабаларымыз өздері құда түсіп, өздері жақсы жерден қыз алып берген. Жалпы мына ата-ананың айтарым негізгі біздің осы ислам дінінде айтады ғой, харакет түбі берекет дейді, харекет ету керек. Ата-анасы жәрдемдесе. Иә, көз тиді деп жүре беруге болмайды. Яғни жақсы жерден қыз алып беру керек. Өйткені ол балаға сала берсең, бала ол жүре береді. Сондықтан жақсы жерден қыз алып, ата-анасы өзі келісіп, қазақта бір жақсы сөз бар, достықтың түбін қыз бекітеді дейді. Өзін танитын, құдағың құрдасындай болсын, құдағың сырласындай болсын дейді. Өз жақсы білетін. Кез келген отбасы болғаннан кейін қазан аяқ шылдырамай тұрмайды. Сонда балалар демеп тырп еткізбейтін жақсы құда мен құдағыларды таңдау керек бірінші. Жақсы. Рахмет. Сіз қалай жауап бересіз? Ағамыз айтқанына қосыламыз, өйткені ол әрине ол жаңағы балалардың көз тию болса, көз тию сол уақытта әсер етеді. Сол уақытта, яғни сол уақытта баланың бір жаңа ауруы пайда болады, немесе жаңа тағысын тағы кері қарай әсерлер пайда болады. Жақсы. Енді қараңызшы, қызғаншақ адамның, жаңа көре алмайтын адамның көзі өтуі мүмкін, өтеді дедіңіз, иә? Енді одан бір сақтандыру жолдары бар шығар. Сақтандыру жолдары бар. Әрине, Алла Тағала табарака тааля Құранда жаңағы Фалақ сүресінде وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ دید. Жаңағы сол сиқыр жасайтындардың жаңағы түйіншіктерге жасап үрлегендерден сыйынам. Және көре алмаушылардың көре алмаған кездегі жаңағы халінен, көре алмаушылығынан сыйынамын деп Алла Тағала айтыңдар деп бізге үйреткен. Сондықтан әр мұсылман осы Фалақ, Нас сүрелерін оқып, кешке жатарда жаңағы осы Пайғамбар сүннетінде бар нәрселерді оқып, Алла Тағаладан жаңа дәрдем тілесе, таңертең және жатарда, Фалақ, Нас үшеуін оқып тұру керек қой. Фалақ, Нас сүрелерін оқып, жаңа денесін сипап, осы сақтанса, Алла Тағала сақтайды. Жақсы. Тағы бір телефон бар екен.
Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Иша. Уағалейкумассалам. Байыр сұрағым. Осы көре алмаушылықтың күнәсі қаншалықты ауыр? Және оны жеңу жолы бар ма жалпы? Нәрседен келеді бұл көре алмаушылық? Жақсы, рахмет сізге сұрағыңызға. Енді көре алмаушылық ол жалпы шариғатта харам. Харам болып табылады. Күнә болып табылады. Күнә, үлкен күнә деген сөз. Көре алмаушылық ол оның деңгейі үлкен күнәға жатады. Ал одан құтылуға әрине болады. Ол құтылу үшін адам баласы біріншіден ол көре алмаушылықтың оның дүниесіне, жалпы осы өміріне және оның дініне қатысты зияндарын білу арқылы біріншіден білу керек, және сол білімі арқылы содан тыйылу керек. Қалай десеңіз, біріншіден біз бір нәрсені білуіміз керек. Көре алмаушылық деген нәрсе арқылы біз өзіміздің өмірімізге зиян келтіреміз. Өмірімізде, яғни денсаулығымызға зиян келтіреміз. Яғни ол адам біреудің бойындағы жақсылықты көрген кезде оны ішіне сыйдыра алмай, ауыр сезім пайда болса жүрегінде, ол анаған зиян бере алмайды. Ол өзіне зиян береді. Өзінің жүрегін ауыртады, өзінің жаңағы жүйке жүйесін құртады. Яғни уайымдайды, уайымда, ғамда жүреді, соның өзінің дүниесінде өзіне осындай зиян келтіреді. Ал ахиреттік зиянына келетін болсақ, ол өзінің сауаптарын жойды. Жаңағы пайғамбарымыз бар хадисінде айтқандай, әл-хасаду жаңағыдай жақсылықты соншақты жойып жібереді, жаңағы нелерді отынды жойып жіберген дейді. Бұл ахиретіне қатысты оның зияны болып табылады міне. Дінің сен дұрыс болса, сен көркем мінезді болуың керек. Мәшһүр сұхбатымыз айтады, жігітке жарасады құла жирен, құла жирен, дін ұстасаң топырақ қоп аяқ келін дейді. А егер сенің дінің дұрыс болмағанса, яғни сенің бойында бүкіл дерттер бар деген сөз. Бұхар жау айтады, көкте бұлт сөгілсе, көкте болмас не пайда? Көкіректен жан шықса, қайтып келмес не пайда? Қызда қылық болмаса, құрышайдан не пайда? Дін пұсырман болмаса, тіл пұсырман не пайда дейді. Яғни тіл пұсырман дегеніміз айтады, бірақ істемейді. Тілмен айтады, бірақ жүрегіне сіңбеген иманы. Сонда Абай айтады ғой, имамдар ғибадаттан сөз қозғаған, хуснизан мен иманды білді ойлаған, иманның тазалығын жақсы ұқтырмай, сыртын қанша жусадай шомбаған дейді. А сол шомбаған деп отырған осы бүкіл дерт, көре алмаушылық, қызғаншақ, бұның бәрі рухани дерттер. Біраз пікір айттыңыздар. Енді жаңа көре алмаушылық дегенде біз енді әрине көпке топырақ шашып тұрған жоқпыз ғой. Жаңа ағайындар арасында қаншама жақсы ағайындар бар, қаншама жақсы орталар бар. Аллаға шүкір халқымызда күннен күнге өсіп жетіліп келе жатыр. Кейде осындай нәрселер қылаң беретіндіктен сол кісілерге бір пайда берсе екен деп айтып жатырмыз ғой енді. Осы көре алмаушылық дерттерін. Енді қараңыз, мысалы көре алмаушылық көбіне бірге өскен адамдардың арасында болады дейді, мәселен. Ол спортта, өнерде, әдебиетте, мәдениетте, білмеймін енді. Әртүрлі салада бірге өскен адамдардың арасында біреуінен оқ бойы оза шығады ғой. Иә. Жүзден жүрек мұнан тұлпар дегендей. Соған байланысты қойым келіп отырған сұрақ, көре алмайтын адам менде сол нәрсе неге жоқ екен деп өкінеді ғой. Бірақ мүмкін сол адамда жоқ нәрсе ол үшін қайырлы шығар. Осындай оны айтайын, оның аты бақастық деп аталады. Бақастық. Ол көре алмаушылық дан басқа бөлек ол бақас дейді. Ол діннен кірген термин. Бақас дегеніміз бір адамды бірге жиналып, бір мәселе бойынша айтысып, сол білім жарыстыру. Сонда Абай айтады, аз ғана бақас дейді, ол пайдалы дейді. Көңілді пысықтандырмақ үшін дейді. Мысалы, бақас, мысалы, мен анаған жетсем екен деген, иә. Бірақ егер дейді, бақас дейді, ол көп болып кетсе дейді, бақас мақсатқа айналып кетсе, ондай адам дейді, біреуді жеңемін деп өтіріктен де тіпті төбелестен де ұрыстан да тайынбайды дейді. Мақсат, ақиқат мақсаты айдағыда қалады дейді. Міне сондықтан ол сондан кез келген жолмен жетемін дейді. Иә, сондан бақас керек. Мысалы, қазіргі кездегі мынау соревнование дейді ғой, адамда оқушылардың жарысы, өлең жарысы, Абайдың өлеңдерін жаттай, бұл бақастық. Керек, бірақ ол көп болып кетпеу керек. Онда мөлшері бар. Бірақ мақсат бақас болмау керек, мақсат ақиқатқа жетсем деген мақсат болу керек дейді Абай айтады. Сол, яғни жаңа ағамыз айтқанды дұрыс айтып тұр ғой. Соның ол да бір себебі, жаңа бақастықтың ар жағынан пайда болатын жаңағы көре алмаушылық деген нәрсе пайда болады. Яғни адам баласы өзінің айтып отырмын ғой, жаңағы екі адамның арасында бір мақсат болса, мысалы мынаның да мақсаты жеңу, мынаның да мақсаты, немесе тіпті балалардың, жаңа балалар ағайын дедіңіз ғой, балалардың арасында да сондай болды. Мысалы Юсуф алейхиссаламның оқиғасын білесіздер. Сонда ағайындары Юсуфты не үшін жаңа өлтірмек болды, не үшін оны жаңағы әкесінен алыстатпақ болды? Мақсаттары әкесінің көңілінен шығу болды. Көре алмады. Өйткені бүйтіп айтады, әкесі Юсуфты жақсырақ көргеннен, Юсуфтың жаңағы інісін жақсырақ көргеннен, әкеміз Юсуфты бізден артық көреді деп көре алмағандықтан әкесінің көңілінен көбірек шыққысы келіп, жаңағындай ағайынның арасындағы көре алмау деген сипат осы жерден шыққан міне. Яғни адамдардың арасында көп байланыс болса, бір мақсатты, немесе мысалы айтайық,
жанағы екі туысқан, немесе екі мысалы сатушының арасында да болуы мүмкін. Екі сатушы. Мысалы бір жерде екі адам бір нәрсе сатып отыр. Сосын мына адам, сосын сіз барып айтасыз, мынау қанша дейсіз, ол өзінің затын сатқан кезде анада да бар, бірақ одағы оригинал емес, ол негізі Түркиядан әкелдім деп айтады, бірақ негізі ол Түркияда да емес деген сияқты жаңа соны жамандай бастайды. Не мақсат? Жаңа менікі ғана өтсін. Онікі өтпей қалсын. Менікі ғана жүрсін деген сияқты іштарлық, көралмаулық, менмендік деген. Жаңағы біз айтып кеттік қой, көралмаудың бір сипат себептерінің бірі менмендік деген нәрсе, тәкаппарлықтан шығады деп. Бұл сипаттардың бірі. Негізі мысалы адам өзінің бойында болмаған нәрсе үшін қызғанады ғой, біреуді. Бірақ болмағаны мүмкін сен үшін қайырлы шығар ол. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, Алла Тағала Құранда айтады: "Аса антакраху шайан фахуа хайрул лакум." Сендер мүмкін бір нәрсені жек көрулер мүмкін дейді. Бірақ ол сендер үшін жақсы дейді. Яғни сенің өзіңнің халің, сен айлығың аз болып қалды, немесе жа көлігің нашар болып қалды деп сен оны ұнатпауы мүмкін ол нәрсені, бірақ ол сен үшін сол қайырлы шығар. Ана көлік саған келетін болса, мүмкін сен бұзылып кетуің де мүмкін. Анадағы жоқ, анадағы қолындағы бар байлық сенің қолында келсе, мүмкін сен басқа адам болып өзгеріп кетуің мүмкін. Сондықтан сендегі қазіргі жағдай Алланың берген, ол сен үшін хайырлы шығар. Өйткені Алла айтады, мен сендер үшін ненің хайырлы екенін жақсырақ білемін. Сондықтан мына көрелмаушылық деген сипаттың тағы бір несі, көрінісі, жалпы оның мағынасы діннен тұрса қарайтын болса, ол деген сөз Алла Тағаланың бөліп бергеніне разылық танытпау деген сөз. Өйткені әрбір рызықты Алла Тағала өзі бөліп береді. Мынаған көп береді, мынаған аз береді, мынаған орташа береді, мынаған жаңағындай әдемі көлік берсе, екіншісіне көлік бермей, мынаған зәулім үйді салуға мүмкіндік берсе, екіншісіне зәулім үй салуға мүмкіндік бермеуі мүмкін. Бірақ соны түсінген адам, Алланың тағдырын түсінген адам осыған ешқашан көрелмеушілікке жүрегін бой алдырмауға тырысады. Жақсы. Константинополь деген қала болған Шығыс Рим империясының да. Соны алатын кезде 1453 жылы алды ғой. Фатих Султан айтыпты, мен жамағатымның иманын тексеріп көрейін деп базарға келген ғой. Сонда бір кісі күріш сатып тұр екен, маған бір қадақ дейді ғой, бір қадақ күріш берді. Енді бір қадақ жүзім бер дегенде қасындағы сол саудагер айтты дейді: "Тақсыр, кешіріңіз, мен бүгінгі балаларымның жейтін нәпақасын таптым. Мен қасында тұрған көршім бүгін сауда жасаған жоқ. Содан алыңыз" деп айтты дейді. Содан барып содан алыпты жаңағы бір қадақ жүзім бер, сосын айтып енді маған бір қадақ өріп бер деген кезде ол кісі айтты дейді, ол сөйтіп айтты дейді: "Кешіріңіз, мен бүгінгі балаларымның жейтін тамағын таптым. Мына мен қасымдағы көршім бүгін күні бойы сауда жасаған жоқ. Оны да шиеттей балалар, содан алыңыз" дейді. Сонда қандай саудагерге бармаса да сөйтіп айтты дейді. Сонда Фатих Султан айтты дейді: "Мынадай жамағатпен мен алмайтын қамалым болмайды екен. Алла Тағала мені жеңіске бастап тұр екен" деп кейіннен соны ертеңіне соны Константинопольді алды дейді ғой. Қандай керемет. Міне сондан біздің жаңағы саудагерлеріміз, саудамен айналысқан біздің өзі Абу Ханифа разиаллаху анху саудамен айналысқан саудагерліктің де әдебі бар өзінің. Жақсы, оған жеке тоқталамыз. Рахмет. Тағы бір хабарласқан телекөрермендеріміз бар екен. Менің сіздерге қояйын деген сұрағым, менің әжемді бағып отырған үлкен апамыз бар еді. Бұл кісілердің көптеген қыздары бар, иә, 2-3 қыздары бар. Енді сол қыздарының ішінде біреуі не емшімін деп айтады. Мен емшімін, адам емдеймін, бүйтем, сөйтем деп. Енді сол кісі қазір үкімет әжемізге үй берген, кейін біз ол кісіге айтты. Әжені бағып отырған кісі үйді алады деп. Енді ана кісі сол үйді алып қойды, ана бағып отырған кісі деп көре алмай, күнде телефон соғып қарғыс айтып, мен сенің бүйтем, сөйтем, жамандықтар жасаймын, сендерге дуалаймын деп айтады. Енді қазір сол үйде жалғыз қызы бар еді, ол да қайтты. Біресе ақшалары болмай қалады, біресе өздері ауырып қалады кезек-кезек. Сондай жаман нәрселер болып жатыр. Енді апам қорқады, көре алмай, ана кісі жаман нәрселер жасады ма деп. Енді әр адам Алламен байланысы күшті болса, әрдайым Алла Тағаланы зікір етіп, Алла Тағаланың таңғы кешкі дұғалар бар. Жаңағы Мұсылман қорған деген кітап қазір өте қолжетімді кітап. Сол кітапты алып, таңғы зікірлер, кешкі зікірлерді оқып жүретін болса, сол үйіңізде жаңағы Құран жиі оқытсаңыз, яғни Бақара сүресін оқытсаңыз, ол жерге жын шайтан келмейді деді Пайғамбар саусам хадисінде. Осындай әрекеттер жасасаңыз, Алла Тағала сізді қорғайды. Жалпы адам баласы осындай нәрселерден, жаңағы адамдардың сол үркіткен, қорқытқан адамдардан үрейленбеу керек. Менің арқа сүйеген Құдайым бар, Аллам бар, мен Аллаға тәуекел еттім деп жаңағы үрейді алып тастау керек жүректен.
Өйткені Алла тағала Құран айтады: "Умай ятаваккал алаллах фа хуа хасбу". Кім Аллаға арқа сүйесе, кім Аллаға тәуекел етсе, Алла оған жеткілікті дейді. Сосын тағы қазақ айтады: "Жүйелі қарғыс жүйесін табады, жүйесіз қарғыс иесін табады" дейді. Иә. Ол адамның өзіне жаман болады. Өзіне барады ғой. Өзіне жаман. Өзіне қайтып келеді. Омараға жалпы біраз нәрсе айттық қой, енді осы көрілмаушылықтың қалай алдын аламыз деген сауалға келсек, әсіресе мына балаларымызды қалай тәрбиелейміз? Осы үйде де отырып дастарханның басында бір айтып отырмыз деген шығар. Бұл жерде жалпы мынау өзі өле жегенше бөле жейді дейді ғой. Біз қазір балаларымызды егоист қылып тәрбиелеп жатырмыз. Неге? Өйткені тамақ ішкеннің өзінде жеке-жеке салып береміз де. Қазақ бұрын ортақ бір табақтан жеген. Ортақ табақтан. Сол ортақ табақтан жеу бұл адамдарды бауырмал қылады. Бауырмал қылады. Сосын бұл туыстықтың белгісі. Қазақ бір адам туыстықтан кете басса айтады: "Ей, бір табақтан ас жеп едік қой" дейді. Есіне салады. Бұл бір. Екіншіден біз балаларды кішкентай кезден тәрбиелеуіміз керек. Біздің Ясауи бабамыздың халқасы Сүлеймен Бахырға не айтады? Егер мұсылман адам дейді, мұсылман адам жұрт жақсы да мен жаман, жұрт бидай да мен сабан деген ойда болмайынша ол мұсылман болмайды дейді. Немесе Машһур Сүбәт ағамыз айтады, мұсылманшылық немен болады дегенде, пайда мен зиян таласып келгенде, зиянға өзің қалып, пайданы өзгеге беруін болады дейді. Біз керісінше қалай айтамыз? Егер бізге 100 доллар мен 1000 доллардың көлемі келіп тұрса, мысалы сыйлыққа, біреуін біреуге беру керек болса, біз бірінші өзімізге 1000 долларды аламыз да, 100 долларды біреуге бере саламыз. Және оны ұялмай қызармай сыйлық деп айтамыз. Шынымен нағыз мұсылман адам ең жақсысын өзгеге беру керек. Неге? Өйткені қазақ айтады, оның арасында хикмет бар. Пайда қайда? Пайда зиянның ар жағында дейді. Яғни адамның рухы пайданы қалай алады? Адамның нәпсі зиян шегуі арқылы рухы жарылғанады екен. Міне осындай тұрғыда біз балаларды тәрбиелесек, яғни мына дүниеге таласпаңдар, бұл дүние өткінші, бұның бәрі қалады, бұл дүние боқ. Ең бастысы сіздердің көңілдеріңді қалдырмаңдар. Мұсылманның көңілін қалдыру Қағбаның қаратасын сындырудан ауыр дейді. Яғни сендер бір-біріңді осы боқ дүние үшін бір-бірін ренжітпеңдер деп осындай имани тәрбие беретін болса әрбір отбасында. Иә, онда ешқандай да көре алмаушылық болмайды. Сонда көре алмаушылық деген не? Бұл біздің жаңағы имани тәрбиенің аздығынан болады. Әлсіздігінен болады. Көре алмаушылықтан басқа қалай құтылуға болады? Алдын алу жолдарын сіз де бір бөлісіп отырсаңыз, деп болады. Енді пайғамбарымыз хадисін айтады жаңа, лән тумину хатта тахаббу. Сендер бір-бірлеріңді жақсы көрмейінше иман келтірген болмайсыңдар дейді. Сонда мұсылман адам өзіне жақсы көргенде мұсылман бауырына да жақсы көруге үйрену керек. Осыны үйретуіміз керек. Және балаларымызға кішкентай кезінен жаңағы, егер баламыз анандай бір оқушы мынандай жетістікке жетіпті десе, жаңағы сол баланы мақтап, баланың көзінше жаңағыдай дұрыс нәрсеге жетіпті деп. Бірақ ол жерде жаңағы біз мынандай өзіміз білдіріп аламыз. Жаңағы біз біреуді мақтаған кезде сен қайда қалдың? Көрдің ба сенен жақсы ана бала деген нәрсені айтамыз да соны білдіреміз. Біз ана баланы мақтағаннан кейін балаға тиіспеу керек. Баланың көңіліне тимеу керек. Сен де ұмтыл, сен де қолды тұр деген сияқты. Деп айтуға болады. Бірақ енді сенен озып кетті ғой деген сөзді айтып берсек, балада сондай нәрсе пайда болады. Сен міне Алла тағала Алланың бергі, сосын мына жалпы жаңа ағамыз айтып кетті имандық тәрбие деп. Кез келген мұсылман, тағдыр деген нәрсеге иман еткен мұсылман ешқашан жүрегіне көре алмаушы деген қасиетті сыйдырмайды. Жүрегінде тағдырға деген, Алланың әр нәрсені бөліп берді деген нәрсеге иман еткен мұсылман осы нәрседен алшақ болады. Сондықтан біз балаларымызға кішкентай кезінен Абай атамыз айтпақшы, баламды медресеге біл деп бердім деген. Яғни имандықтан бастаған тәлімді. Шен алсын, сен қызмет етіп бермедім дейді. Немесе балам закон білді деп қуанар ата-анасы ойында жоқ, олардың шариғаттан шаласы дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз баламызды тәрбиелеген кезде имандылықпен бастап тәрбиелесек жүрегінен, сол кезде ол адам ода жаңағы антивирус дейміз ғой, қазір қалыптасады. Қалыптасады. Сондай ақ Бекболат, тағы бір сұрақ, мына сыйлық беру арқылы да қорғануға бола ма? Барады. Әрине, мына жаңағы көре алмаушылық деген нәрсені бір айтып кеттік қой, бір себебін. Мысалы, бір адам өзін бір көре алмай жүргендерді бір байқап қалады ғой, өз жаңа әрекетінен, сөйлесі дұрыс, сөйлеген дұрыс болмай, қарым-қатынасы бұзыла бастайды. Ешқандай себеп жоқ. Сонда не істеу керек сонда? Бір себебін айтып кеттік қой, сол себептердің бірінде адам баласы өзінің жаңағы ана адамнан төмен болмағысы келмейді, жаңа тәкаппарлықтың себебінен болады дедік. Содан кейін жаңағы жалпы ішкі дүниенің несі, жалпы адам баласы өзінің көре алмаушылықтың қандай зиян екенін білу керек дедік, сосын амал дедік. Сол амал деп жатқанымыз осы, мен сөзіміз өткен бөлініп қалды ол жерде. Амал деп жатқан қандай амал жасау керек дегенде, жаңағы сіз айтқандай көре алмаушылық танытылған адамнан тарапынан сіз сыйлық айтып отырсыз, көре алмаушы адам да өзін тәрбиелегісі келсе осындай әрекеттер жасау керек өзі де. Бермегенді беріп алды дейді. Бермегенді беріп алды дейді. Бермегенді немесе жаңағындай барып
сол адамды мақтап, міне осында жетіске жетіпсін, мен ризамын деп жаңағындай сөздер айтса, ол алғашқыда ол адамға ауыр болуы мүмкін өзіне. Өзін тәрбиелегісі келген адамға. Өйткені біз жаңа айттық қой, жүрек дерті, рухани дерт деп. Адам өзінің ішкі дүниесімен күресе білу керек. Сонда барып жаңағындай, міне мен қуаныштымын деген сөзді айта алу. Өйткені көре алмайтын адам айта алмайды ол сөзді. Сіз оған алдына барып, мен мынандай жетістікке жеттім, мен жаңа көлік алдым, мен мысалы жаңа осындай бір үй салдым деген десеңіз, көре алмайтын адам бір белгісі, сізге біліп, сіз біле алатын деңіз, ол сізге алғыс айта алмайды, немесе жаңағыдай үндемей қалуы мүмкін. Сосын бұл жерде қалайша деп таң қалуы мүмкін. Таңғалыста адам баласын көре алмаушылыққа апарады екен. Егер ары қарай өз өзін тоқтата алмаса. Қалай сен алып кеттің деген сияқты. Қалайша бұл болып кетті деп сосын ары қарай сол таңғалысын тоқтата алмаса, ол ары қарай жаңағыдай көре алмаушылыққа кетіп қалуы мүмкін. Сол себепті адам баласы өзін тәрбиелеу керек және сол адамға жақсы сөз айтуға тырысу керек. Мысалы қазақта бір сөз бар. Өте жақсы адамды Құдайға қараған адам дейді. Құдайға қараған адам дейді. Ол қарау деген сөз, Құдай таныған деген сөз. Біз мысалы базарға барып машина қараймыз, таңдаймыз. Мысалы ата-аналарымыз қыз қарайды деген сияқты, келін қарайды. Қарай тану деген сөзді. Сонда қазір көре алмаушылық неден туындайды? Ол Құдайды танымағаннан туындайды. Өйткені Құдай тағаланың сондай қасиеттері бар, субутия, 8 қасиеті бар ғой. Соның ішінде басар деген Алла бәрін көріп тұр. Самих, Алла бәрін естіп тұр, иә? Сонда егер Алла бәрін көріп тұр, бәрін естіп тұрған адам, ол Құдайдан қорыққан адам. Ол сонда ол ешқашандай бұндай жаман ойға бармайды, көре алмаушылыққа. Жаман ойға бармайды, өйткені бәрі ойдан бастады, сонда Абай айтады. Алла ішімді айтқызбай біледі ойла. Көрдіңіз бе? Осындай деңгейге жетуіміз керек біз. Алла ішімді айтқызбай біледі ойла. Пендесіне. Соны ойлап жүрді. Пендесіне қастық пен кінә қойма. Көрдің бе? Айтады. Айттым. Мұсылман айттым, адамдық атын жойма дейді. Сонда шын мәніндегі біздің қазіргі кезде егер біздің осы мұсылман жамағатында бір-бірін көре алмай жатса, осының бәрінде негізінен Алланы танымау жатыр. Сонда Алланы таныған адам, Алла бәрін көріп тұр, бәрін естіп тұр. Қазақ айтады, сыбырлағанды Құдай естімей ме дейді. Пендеден жасырағанды Алладан жасыра алмайсың дейді. Осының барлығы Алланың 8 субути сипаты, 99 көркем есімі, Алланың жаңа ғазим сифатлары, ғазим жаңағы не ұлы есімдері. Соның не амалдар қазақтың мақал мәтелдерінде оның қиза дастандарында барлығы тұр. Сол ол 13 ғасыр бойы түскен. Егер сондықтан біз жаңағы осының бәрін ескерсек, онда адам ойланады да, жаман ойламас бұрын. Жақсы. Көре алмаушылық туралы біраз нәрсе айттық. Алла разы болсын сіздерге. Көре алмаушылық деген жаңағы отынды жалмаған. От сияқты. Жақсылықтарды жалмап қояды екен ғой жаңағы. Көп нәрсе түсіндік. Хабарымызға аяқталуына саналы минуттар қалды, сол үшін хабарды қорытындыласақ, көре алмаушылыққа ұрынып қалмау үшін не нәрсені естен шығарып алмауымыз керек? Аға, өзіңіз қысқаша айтсаңыз, сосын бетпалды қорытындыласын. Мен айтатын адам өз-өзін тану керек. Бұрынғы қазақ қариялары мәшһүр айтады, біреуге ренжігенде айтады екен, бұл жаман өзін танымайды деп. Егер адам өз-өзін таныса, өзінің нәпсін таныса, онда Раббысын таниды. Егер адам өзін таныса, өзінің жаңа бүкіл иттігін, өзінің кемшілігін таныса, және соны оны түзетуге ұмтылса, адам өзімен өзі әуре болса, ал мұсылман деген кім дейді? Мұсылман өзімен өзі әуре адам. Ешкіммен шаруасы болмау керек мұсылманның. Соны өз айтады ғой, біреуді жеңген жарты батыр, өзінді өзін жеңген нағыз батыр дейді. Егер адам өзінің нәпсі тәрбиесімен айналысса, ол ешкімнің шаруасы болмай қалады оның. Негізінен көре алмаушылық, біреуді сөз қылу, біреудің мүлкіне көз алартау деген қайдан шығады? Ол мұсылмандық тәрбиенің ұстанған діннің әлсіздігінен, ол діннің дұрыс түсінбегенінен пайда болатын кеселдер деп ойлаймын мен. Рахмет. Бекболат. Енді барлығы имандылыққа байланысты. Адам баласы Аллаға шын иман келтірген мұсылман болса, ол әрдайым Алла Тағаланың әр нәрсені өлшеп қойғандығын, біз анамыздың ішінде болған кезде біздің рызығымыз қанша болатындығы өлшеніп қойған. Сондықтан бізге берген рызыққа Аллаға шүкір етіп, қанағатшыл болып, қанағатшылдық танытып, Алла Тағаланың басқа біреуге өзіне бермеген, бірақ басқа біреуге берген жақсылығына жақсы көру арқылы сауапқа ие болып қалуға тырысуымыз керек. Өйткені көре алмаушылық қылсақ, біз сол жақсы көргеннің өзі сізде болмаса да басқа біреудегі жақсылықты, ол сіз соған сауабын аласыз. Өйткені жаңа пайғамбарымыз хадисінде айтқандай, саллаллаху алейхи уассалам, бір адам айтты дейді, «Я Расулалла, бір адам бар, намаз оқушылар жақсы көреді, бірақ өзі оқи алмай жүр» дейді. Біреу бар, ораза ұстағандар жақсы көреді, бірақ өзі ораза ұстамай жүр деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадис айтады, «Әл-әмәр у маа мән әхәббә»,
адам баласы кімді жақсы көрген болса, солармен бірге деген екен. Болмағанда сауап тұрғысынан солармен бірге болуға тырысуымыз керек иншалла. Иә. Осылайша көрілмеушіліктің алдын аламыз дейсіз ғой. Көп рахмет эфирге келіп, маңызды ойды ортаға салғандарыңызға. Алла Тағала істеріңізге береке, жеңілдік берсін дейміз. Амин. Көрілмендеріміз осы тақырыптан біраз үлгі алған шығар. Ақыл кеңес естіп деген ойдамыз. Әлбетте 2 сағат, 3 сағатқа дейін айтуға болады. Байқап отырмын. Бірақ енді уақыт шектеулі. Рахмет сіздерге. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгін бізде тікелей эфирдің қонағы болған Алматы облыстық Қарасай Батыр мешітінің наиб имамы Бекболат Бердімұратұлы және абайтанушы ғалым Омар Жәлелұлы. Күншіл адамдар үнемі басқалардың өкінішіне қуанып, қуанышына өкінеді екен. Алайда біз одан әрдайым биік тұруымыз керек және өзімізге қалаған жақсылықты өзгеге де қаласақ, өзгенің жетістігіне біз де іштей қуанатын болсақ, біздің мұсылмандығымыз да кемел болады және бізге беретін ризық несібе де молаяды екен. Келесі жолы кездескенше, ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.